сәлем оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар мен сізге қай кезде қалай және қанша жасымда ғашық болғанымды неліктен мұндай дертке ұшырағанымды қалайынша қатты сүйіп қалғанымды білмеймін әйтеуір бір күні кешқұрынғы шақта тас пен көздің арасында өзімнен өзім қатты қатты қуанып қуанып кеттім жүрек шіркін алдымен алқынып артынша алып шатқақтай жөнелді алқын жұлқын күй кеше тұра бал татыған мұндай мезетті бұрын соңды ешқашан бастан кешпегенімді түйсіне таңырғадым. дәл сол сәтке дейін бойыма құйылып көрмеген құпия ағын аппақ құсқа айналып жүрегімнің қай қалтасынан қанат қағып шыққанын қайдан ғана білейін ол омырауымды аялай сипалап дір де ой санамды шарлай шығандады әпкемнің балконында тұрып жаңадан пайда бола бастаған ымырт жұлдыздарына қарадым жылы суықтың жаймашуақ күндері жаңадан басталған тұғын боз қарағанның жапырақтары осы кезде керісінше көбейіп қоюланып кететіндей көрінетін ал сәл бұлайрақтағы өрік ағашының ұшар басы қызыл жалқындана арай шашатында аспанға менің болмыс бітімімдегі бөтенше бұлқыныс төтенше құлшыныс неден пайда болғанына боз қарағандар да таңырғайтындай өріктің төбе тұсынан туған жаңа жұлдыздардан жеткен сәулелер ме дей бергенімде сізді көрдім кенеттен ымырт қараңғылығы қоюлана қоймаған еді қызылқоңыр жейдеңіз өзіңізге жарасып жымия күлімсіреп жаныңыздағы кісіге әлденені әңгімелеп келе жаттыңыз сіз біздің балкон жаққа жалқы мәрте жанарыңызды аударсаңыз ештеңеңіз кетпес еді ғой бірақ көз қиығыңызды да қимастан өтіп бара жаттыңыз мен балконның пердесінен сығалап маңдайыңыздың сәл пәл дейін байқадым шіркін ай бір рет бері бұрылыңқыраса қайтет дедім ішімнен шүкіршілік дедім соң. сіздің мен тұрған балконнан бірер қадамдай ғана жерден өткеніңізге жымия күліп жанымнан қадамдап бара жатқаныңызға шаттанғанымды айтсаңызшы сонда ғана сол бір минутте ғана манағы мезеттің бал татыған алып ұшқан қуаныштың алқына атқақтаған жүрек лүпілінің аппақ құсқа айналған құпия ағынның бар баршасының себебі иә иә yeah, yeah. сіз екеніңізді сезіндім сіз екінші қабатта тұратынсыз мен бірінші қабаттағы әпкемнің үйіне оқта текте баратынмын сіз некен нұқан көршіңізге кіріп нұқыл әпкеммен әзілдесіп жездеме әдейі ғана қарамағансып бір шыны ғана шай ішіп шығып кететінсіз бірте бірте мен сізді қызғанатынға айналып бара жатқанымды және мұндай мінез құлықтың өз еркімнен тыс пайда бола бастағанын байқадым иә иә әпкемді сізден емес сізді әпкемнен қызғанатындай әдетпен де қашан қалай және неліктен дерттенгенімді білмеймін әуелгіде осы кісі маған да қараса екен маған да әпкеме әзілдегендей әдемі күлімсіреп қатты қатты қалжыңдаса дейтінмін олай болмады сіз жай ғана қатардағы бала шағаларға қарағандай бір көз тастап кейде менен кішіректердің бастарынан сипалап өте шығатынсыз кейде подъездің алдындағы арқалығы бар ұзынша орындықта әпкемнің балаларын ойнатып отырғанымда да сөйтетінсіз әрине мен ол кезде сіз басымнан сипалай қоятындай кішкентай емеспін көз тоқтатын тоқтатыңқырап кідірістейтіндей бойжеткен емеспін бірақ бұрыннан ақ сіз көз қиығын салыңқыраса екен жиірек назар шықса екен дегендей нысай ниет бар тұғын менде ал сізді әпкемнен қызғанатындай халге душар болғанымда осы қылығымды бұл тартпастай мойындағанымда жасым бәрі он төртте тұғын білдіңіз бе білмейсіз оны сезбейсіз де тіпті біз күншуақ қаласына жақындау ауданның орталығында тұратынбыз әрине әпкеміздің үйіне жиі жиі бара бермектің жөні жоқ қаладағылардың жай жағдайы белгілі сыры мәлім жездеміз жантайып жатып мүлгігенді білер жұмысы аса ауыр Қанша ма жылдардан бері фосфор зауытында айтуларына қарағанда елу жасқа жетпей ақ зейнеткерлікке шығатын көрінеді қашан барсаң дағы қалған қалпынан айнымас амандасуға әзер әлі келетіндей әпкемізше ол кісі жездемізді жерден алып жерге салып айлықтан айлыққа аш жалаңаш шететіндерін, мына жатысымен бұл дүние жалғаннан дымға жармай өтетіндерін жырлай жылап құлақты жейді сөйтетін әпкеңе қалайынша қайта қайта бара берерсің бертініректе байқағанымдай әпкеміз сізге кетәр емес сияқты тұғын көңілденгендей көрінетін сирек сәттерінде сіз туралы әңгіме бола қалса бет жүзіне жылу молырақ жүгіріп бұрқырай беретін самай шаштарын жөндеп жездемізге бір қарап қойып құрдастардың ішіндегі құдай ұрып қойғаны біздікі ғой деп жымиыңқырайтын сол подъездегі төрт бес отбасы иелерінің бәрі бір бірмен құрдас екенін еститінбіз сөйтіп сол жолы сол бір бәсеңдеу балконда тұрып бәріне де сіздің кінәлі екендігіңізге көз жеткіздім одан кейін ше қаншама мәрте міз бақпай күттім сізді сол балконда әпкемнің ала құлалау пердесіне жасырынып қадалар едім кешқұрым шақта боз қарағандар қалқайып өріктің ұшар өзгерген кездерде Кеш құрымшақ, қас пен көздің арасы жеті әлде сегіздердің шамасы көз тастайды қыз балконнан төменге қашан келер сағындырған ағасы деп өлең жазуға дейін жеттім 15 бес жасымды қалада әпкемнің үйінде атап өтпекті қаладым дос қыздарымның бір екеуін шақырып тойлағанымызбен ойлағаным сіз едіңіз білсеңіз білмедіңіз бірақ та. себеп тауып өзіңізді көргім бар сіз жұмыстан оралар ау деген сәтте сыртқа шығып отырдым бақытыма қарата жан баласы жоқ екен қызыл қоңыр жейдемен қоңырқайлы курткамен келе жатыр екенсіз бірер апта алдында пойызға мініп алысқа кетіп деп сағына түскем сарғайып пойыздар мені алып қаш таулардың арғы жағына қандай жан дерттен айықпас сүйгені келсе жанына деп те жырлар құрағам. сіз шынымен ақ жақындап келе жаттыңыз таяның қырап қалғаныңызда батылым жетіп орнымнан тұра бергенімде алақаныңызға алақанымды қондырмаққа талпынып қолымды созбаққа енді ұмтылғанымда подъездден әпкемнің шыға бергені әдетіңізше әзіл деп күлімсіреген кейіпте әпкеме сәлемдесіп кенет маған бұрылдыңыз Бұрындарда оқта текте көріп қалатынсыз қарап қоятынсыз бірақ бұл бұрылысыңыз бөлектеу тұғын әлде біз он беске толғанда басқаша сезілді ме кім білсін ай кім білсін кідіріңкіреп бас аяғыма байырқалай қарағаныңызды әпкем аңғармай қалалмас бүгін біздің ақмырдың туған күні деді әпкеміз менің алабұртып тұрғанымды түсініңкіремей тымырайғысы келіп 15-ке толып қапты деп демде о о он бес жас деңіз құттықтаймын дедіңіз сіз менің қолымды оң алақаныңызға қондырып сол қолыңызбен білегіңнен ұстап осы подъезддегілердің сұлуы сенің әпкең ғой ал сен ақнұр әпкеңнен де көркемсің 15 бес жасқа толған күнімнің жарық дүниеге келген күнімнің туған күн кешінің қалай өткені жадымда жоқ жадымда жағымды үніңіз алақанымда алақаныңыздың жылуы ешқашан кетпес есімнен дос қыздарымның қай кезде келгені қайтып құттықтағаны әпкем мен жездемнің не айтып не қойғаны ойымда түкте қалмапты сол кештен кейін кім кімнің болсын туған күнін атап өтпекке барсам болды өзіңізді көз алдымнан кетіре алмаймын кетіргім келмейді алақаным ісей береді білегіме қараймын келіп тесіле сіздің жазғандарыңыздың бәрін түк қоймай оқимын газеттен қиып алып омырауымның ортасына бүктеп салып қоямын кейде апталап айлап ештеңеңіз жарияланбайды ондайда ақлап уһлеп шаршаймын сөйтіп жүргенде жарқ ете қаласыз бүктелген газет қиындысы көпке дейін кеуде тұсымда сыдырлап сыбырлап қымбат қазынама айналған қиындыны ұйқыға жатарда жастығымның астына Газеттің бояуы кеуде тұсыма да киім кешегіме де жастығыма да жұғып қалар оған қуанбасам ренжімеспін қиындыны бетіме бассам сіз сүйгендей сезінермін аңсап аңсап кеткенде ше ерніме тигізермін күндердің күнде дүниедегі ең жағымды аса ұнамды иіс мына милауыңыз үшін газеттің иісі боп кете барғанын білмейсіз сіз жалпы сіз не білесіз өзі түкті де білмейсіз ештеңені де сезбейсіз әпкемнің мені милау дейтінін де білмейсіз қиялиланып қала беретінімді меңірейіп отыра беретінімді байқамады дейсіз бе біраздан бері әпкем мені милау деп атайтынға бірер ай өткенде әпкеммен қатты ұрысып қалдым Оғанда сіз кінәлісіз сіз туралы ойлап отырғанымда әпкем не ойланып отырсың осы сен қыз данышпан ойшылға айналып алдың ғой милоу болдың ғой деп ашуланды сізді елестетіп отыратынымды сезетін секілді сіз кімді ойласаңыз мен де соны ойлап отырмын дедім содан кейін ол үйге бармай кеттім сіздің жазғандарыңызды түк қоймастан тақырлап кеміріп жеп оқимын сездірмедім ешкімге жан адамға қайталай қайталай жаттап алатынмын іздеп сұрап жүрер ем, сағына аңсап сұрар ем. бірте бірте сіздің бірдеңеңіз жарық көрді дегенді өзімнен өзге біреу алдымнан айтып қойса ше ол адам кім болса ол болсын жек көріп жау тұтып жанып кете жаздайтын ауруға ұшырадым 93 үшінші жылы сіздің қоңыр тұсты сыртқы мұқабасында жүректің бейнесі бар кітабыңызды дүкеннен көріп қос қолдай ұстап бас салдым сөреден жұлып алып сатушыға бар даусымен мына кітап қашан түсті деппін айналадағы адамдар аңтарыла қара бәрі бірдей бұрылып сатушы шошып кетер шегіншектеп барып таңырқай түзелер қырсықтығымның тұла бойымда тамырлана жасырынып жататынын бұрында байқайтымын. байқайтынмын бұлқынып сыртқа шығатынын сезетінмін кейінгі кездері мүлде өзгеріп барамын міне мына мұнтаздай тап таза тып тыныш естері дұрыс кісілер бір бірімен сыбырласып қана сөйлесетін кітап дүкенінде дүниені дүр сілкіндіріп бүкіл биік үй жайды бір сілкіндіріп тұрыппын дәл сол сәтте бұл қылығымды бағамдап бар даусымен сүрең сала сұрақ лақтырғаныма ұяла қойған жоқпын тіпті айқайлағанымды аңғармауым да мүмкін ғой жапырлай бұрылып қарағандарды да елемеген сияқтымын бар ділім мен дәтім сіздің кітабыңызда еді қоңыр кітапты қос қолыммен қыса ұстап алып алдымен ары төңкеріп бері аунатып тесілдім ай телміре сыртқы қалың мұқабада жүріктің суреті үстіңгі жағында сіздің аты жөніңіз жүрек суретінің асында кітаптың аты ары да қараймын бері де қараймын ал кітап сөрелерінің маңайларындағы қалың қауым мына бір жап жас қыз жынданған екен де кітап дүкенінде несі бар байғұс баланың дегендейін қоғамдық пікір түйіп үлгергенде шаруам шамалы тек кейіннен ғана шегіншектеп барып таңырқай түзілген сатушының абыржыңқыраған тұрпатынан ғана түсініп бәсеңірек тартқандаймын қашан түсіп еді бұл кітап дедім дауыс екпінімді еселей кемітіп көп болған жоқ деді сатушы әлі де, өзіне өзі келе алмай қаншауы келді дедім қайтадан қырсыға бастап үшеуі деді әлгі әйел көзін жыпылықтатып ешкім алды ма дедім тістене жоқ онда үшеуін де беріңіз маған діңкілдемей ақ айтсаң болмай ма шырағым деді сатушы әйел есін енді жиын қырап. сол қоңыр кітабыңыз 93 жылғы маусым айында шыққан бағасы бар болғаны елу бес тиын мен жынданған адамдай сіздің сол қоңыр түсты кітабыңызбен сөйлесетімін. бір бетін ашып бір аға сөйлеп отырамын екінші бетін аударып және бірдеңелерді айтамын Кітап қайтамын, кейіпкеріне айтамын сізге айтамын осылайша төрт жүз беттік кітабыңыздың әр бетін қайырып қойып тілдесетінімді түкте білмейсіз сезбейсіз өзгерейін енді сізден ұялмауға сөз берейін деп шештім бірде есіңізде ме мен сіздің кітабыңызды қолтығыма қысқан күйімде баңызды қойдырып алмақ мақсатта алдыңызға бардым қайдан қалсын есіңізде менен басқа да оқырмандарыңыз көп шығар сірі. ұзыншалау биік үйдің бірінші қабатындағы дәліздің түкпіріне таман отыратынсыз буын Боң буынымды билей алмай деп, оның үстіне көзім бұлдырап кірдім ау өрім. амандастым сіздің не деп жауап қатқаныңызды естімедім жанарыңыздан түкті де сездірмедіңіз сүлесоқ салғыртсыз көзіңізден ештеңені оқытпадыңыз оқи алмаған. ерініп отырғандайсыз табан астынан жыным қозып қырсығым қабындады есіктің жандағы айнадан да сіздің сықпытты көзім шалып одан сайын жындана түстім алдыңғы буын ағалар неге сонша қатыгезсіздер дедім неге олай дейсің дедіңіз солай дедім мен сендер бізден кейінгілер алдыңғылардан да қатқыл болайын деп тұрсыңдар ғой дедіңіз. мен газеттің есіне ғашықпын сенесіз бе дедім мен ә, журналист болайын деп жүрген қыздардың бірі екенсің ә дедіңіз сәл тірілмекке талпынып қазір қаламгер қыздар көбейді ғой біздің уағымызда бірен саран еді мен көптің бірі емеспін дедім мен тістене түсіп көптің бірі деп тұрған жоқ айналайын журналист болғысы келетін қыздар аз емес дегенімде мендей қыздар көп емес дедім сізбен салғыласа ұрысқым келіп мен де жазып жүрмін бірақ сіздер оқымайсыздар ғой ондайды Қандайды? дедіңіз тірілмекке талпынған түріңізді қайта өлтіріп оны қайтесіз бәрібір оқымайсыз әпкелеріңе бармай кеттің ау осы тағы да тірілетіндей түрмен осылай дегенсіз жүрегім аузыма тығыла жаздаған байқайды екен ау іздейді екен ау мені деп үміттенгем не дерімді білмегем мен сізді түк қоймастан тақырлап кеміріп жеп оқимын дедім батылым жетіп әгәәрки сонда бар ғой орныңыздан тұрып кеп қолымды алғаныңызда алақанымды алақаныңызға қондырғаныңызда сіздің мойныңызға асыла кетпекке әзір ем рахмет дедіңіз тек қана өлі күйде ғана әлі де оянар неғыпты сонша бірдеңе дер ең құрғанда құмығын құнын құлағыма сіңіріп әкетермін дейін қиял құшағына еніп елдігенем. Бәрі бірсі сол күйі үн қатпадыңыз үн түнсіз отыра бердіңіз ұсынған кітабыма сел ғана санаулы сөздер жаздыңыз іштей болыға жылап көз жасымды шығармай еңіреп мен кеттім есуастың санасынан шықпайтын елестейін сонда да ойдан кетпейсіз салқын жазды деген қолтаңбаңыздың қаншалықты қымбат дүниеге айналғанын білмейсіз ғой білмейсіз түсінбейсіз сезінбейсіз бірер минут болған талған түтігіп тұла бойымды ыза кернейді де іле шала бастаймын сізді жастығымның астындағы қоңыр кітапты алып қысамын ай кеудеме басамын ай бетіме сүлесоқ салғырт отыратын сізді оятып өзіңізді өзгерткім келетін әншейінде әзілдеп жымия күлімсіреп жүретін әдетіңізден неге жаңылғансыз әлде жұмысыңыз жайсыздау ма немесе бірдеңе жазарда осылайша назарыңыз назалы жүресіз бе өзімше өзгешелеу деп санаған бір дүние газетте жарияланды оқыды ма екен деп ойлаумен болдым білгенше көргенше асықтым сәті түспеді ығыты икемделмеді қайтадан қырсықтым қайткен күнде де бір басылымға орналасып алып көптің бірі еместігінде дәлелдегім келді бір газеттің бас редакторына кірдім әлгі дүниемді алып бардым Қиынсын. мынаны оқып шығуыңызды өтінемін дедім бас редакторға шегелеп шегендей сөйлеп оқыдым деді ол сен қыз бізге мектепте жүргеннен жазып тұрушы ең ғой оқта текте болса да бұл жазғанымда бірдеңе бар сияқты ұнады бірдеңе бары рас па дедім айтып отырмын ғой жаттанды емес жасандылық жоқ деді бас редактор мені мектептен білесіздер ғой білеміз жас тілшілердің тізіміне жыл сайын ілігетінсің олай болса мені жұмысқа аласыз бас редактор басын қисайта кекжеңкіреді орын жоқ қой оның үстіне ненің үстіне деп қырсықтым мен оның үстіне мамандық алып үлгерген жоқсың әлі солай емес пе былтыр құлап қалғам биыл түсемін дедім мен солай де сен әуелі түсіп алғын сосын бізге оқта текте емес жиі жиі жазғын жарайма орын босап жатса көрейік түсемін сырттай бөлімге сіздің газетке қалайда да орналасамын батылдығым ұнап тұр деді бас редактор жыми қарап біздің жақтағы мәдениет сарайында жерлес қаламгерлеріміздің мерей тойы өтетін еді ондай ондай кештерді онша жақтырмайтын бәлем бар ғой сіздің келетініңізді сезіп сол тойды асыға күттім күнді батыра алмадым сәт сағат соқтау ақырында қанат біткендей ұша жөнеліппін сіздің қарсы алдыңызға топ етіп қоныппын сағынғаным соншалық ешкімге де ештеңеге де мән берместен жылымай қойған жанарыңызға жақыннан жаныңыздан қарап бетіңізден сүйгім келді сүйіңізші мені деп сыбырлағым келді сіз қолымды жайған алып бас изедіңіз өте шықтыңыз бар елеп жебегеніңіз сол болды онша өкінбедім көргеніме алақанымның алақаныңызға жанасқанына қуандым бақытты санадым өзімді келмегеніңізде көрмегенімде ше менде күйге түсер едім дедім мерейтойдың жиналысы тәмәмдалғанша төралқадағы сізден көзімді алмағам тойдың дастарханына бардық қарсы бетіңіздегі үстелге жайғасып рахаттана көз қанықтырдым жалқы мәрте назар жықпадыңыз бәрібір сіз қатысқан жерде бақытты екенмін көңілім көркейіп жаным жай тауып жүрегім елжіреген бірақ бидің кезінде бәрі қайта бүлінді жан дүние мастан кестең іштегі қырсық сыртқаныздады. ыздады ыдыс бәрін шетінен қиратқым келіп аласұра алақтадым себебі сол сіз басқа біреумен қайта қайта биледіңіз мені қаперіңізге алмадыңыз көзіңізге ілмедіңіз бізді біреулер сізді басқала шақыра бастады солсам қолым жетпеді ау сізге арманда қалып жердің астымен қайттым сол жылы сырттай оқуға түсіп баяғы бас редактордың уәдесінің өдесіне шығып газетке жұмысқа орналастым не жазсам дағы сізден қаймығып қатты қиналысқа түсетінім неем осынымды ол кісі оқиды деп бір жазғанымда мың мәрте жөндейтінім қалай сіз оны да білмейсіз сезбейсіз түкті де білгіңіз сезгіңіз келмес сонда да сіздің анау шығармаларыңыздағы сұлу қыз сияқты лирикалық кейіпкерлермен бірге шомылғым келер жоғарғы сыныпта жүріп ғашық болатын боз бала кейіпкерлеріңіздің орнына өзіңізді қойып ұзақ ұзақ түндер бойы ұзақ та ұзақ хаттар жазғым келетін бірінші болып өзімнің сүйгім келетін Басқан емес тек қана өзіңізді әпкемнің балконы алдында жылы жымиып күлімсірей әзілдеуін мүлде ұмытқан енді селт етпеуге кеткен сізді сүйгім келе беретін газеттің жаңа жас тілшісі екендігімді малданып босқарағанның биігінен нұрланатын ұмытылмас жұлдызыма алданып алдыңызға жиірек бағыштадым бірер айдың жүзінде он бардым ба жүз бардым ба білмедім айтпақ түгіл сездірмекке баталмай қайта қайтам қайтейін сау қайтпаймын әрине от боп жанам іші сыртым алаулап сіз сол күйі манаурап осылайша күндер кетті нешеме айлар өтті қаншама жылдар да жылжып сосыды. баяғыда сіздің шуағыңыздан шоқ түскенде сары жапырақты күз еді ғой күз еді ау өріктің басы қызыл жалқынданып тұрған міне жетінші күз келіпті күні ертең бәрі бәрі қардың астында қалмақшы менің жетім сезімім жеті күзді өткерді жеміссіз ендігі жерде мен сізді мазаламаспын бармаспын алдыңызға алмаспын алдынан қымбат уақытыңызды елемей ақ иелтімей ақ қойыңыз менсінбеңіз мені сүлесоқ салғырт отыра беріңіз меңірейіп ризамын сізге не үшін дерсіз ау бәлкім бәрі үшін мені өзіңізге ғашық ете алғаныңыз үшін үндемеңізші тіпті үнсіздік те сізге жарасады мың алғыс сізге себебі сіз маған емес мен сізге ғашықпын ғой деп қоштаспақ бақтым өзіңізбен болмады екі күнге әзер шыдадым қайтадан табысып кітабыңызды аймалап сүйіп ақын болмасам дағы әлденелерді шимайлаймын келіп мен сізді сүйген қызбын бірде от боп жанамын бірде мұзбын өзгелердің бақытын күндемедім, желкен жалғыз жанымыз бірдеп едім қиялымда сүйгенде күз еді күз аспандағы жұлдызым сіз едіңіз білмедіңіз бе жеті күз жылағанымды тағдырдан тек ғана сізді тек қана сұрағанымды жеті күн емес жеті жыл бойы аңсадым сізді жаныма серік еттім сыбаға мұңды бетімнің сүт шұңқыры ойла оймақтанушы еді жеті күз өткенде ше енді қырлауыттан қиылып қияс сызықтанар сұрқайлана тайыс тартып әжімге айналып кете барар кетіліп ұмытылар сан ғасыр мен сан ғалам ұмыт болар сиқырлы үнмен салған ән ұмытылмас бейнеңіз бар жанымда ұзақ ғұмыр шалладан міне өзіңізге соңғы рет кірдім сонда соңғы рет кіріп отырғанымды да сезбедіңіз сіз түсінбедіңіз түкті де мейлі дағы амал қанша сол күні күйеуге шықтым артымнан қалмастан азаптанатындардың біріне алып қашуға батылым жете дедім қаш шашан деді ол бүгін дәл қазір дедім мен қырсығым түгел сыртыма шығып ыстығым тұтас ішіме амал не ішіп күйеуге тигеннен кейін де сізге телефон соғатын болдым сіздің иә бұл кім тыңдап тұрмын деген сөздеріңіз және әрине үніңіз мен үшін қаншалықты қымбат екенін білмейсіз біле алмайсыз сізге содан бермен мен қарата үнемі қоңырау шалатын беймәлім жанның кім екенін сезесіз бе сезбейсіз өзіме өзім ұрсып жер жебірме жетемін сөйте тұрып ақ телефонның құлағына қолымның қалай барып қалғанына таңырқаймын тоқтай алмаймын дауысыңызды әлгіндегідей сөздеріңізді естіп отырамын дағы бар екен ғой аман жүрсінші деймін іштей күбірлеп трубканы орнына қойып күндердің бір күнінде арғы жақтан бөтен біреу бейтаныстау жауап қатып аңсар үнді естудің өзі арман боларын ойласам зәрем ұшатын осыдан үш күн бұрын сондай сұрапыл сағат соққандай сенделдім сөйтсем сізді әлгі ұзында биік үлкен үйден шығарып жіберіпті ғой дүкелер сізге адам көп келет, басқа кеңсеге көшірілсін деп шешіпті де ал мен шынымен ақ шейіт кете жаздадым қазір телефоныңыз да жоқ екен содан осынау жазбамды шимайлап бұрынғы біраз хаттарымды да қоса жолдап отырмын бәрінің де еркі өзіңізде бір бома хаттарымды алып барар сенімді досым айтады кітаптардағыдай дос болып қалмайсыңдар ма деп дос болмай қойыңыз қасым деп қабылдамасы анық тек аман жүрміші. сәлем мен сізді сүйген ақнұр екі жылға күз басы қазақша контентті қолдап арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық